Түркістан қалалық әкімдігінде Чернобыль ардагерлері марапатталды. 1986 жылғы 26 сәуірде Украинаның Чернобыль атом электр станциясында болған жарылысқа бүкіл Кеңес одағының одақтас республикаларынан құтқарушылар ұмтылды. Сіздерге тек қана жақсылық тілейміз, амандық тілейміз. Әрқашанда сыйлап өтеміз, әрқашанда қолдау көрсетеміз. Мына сіздердің кезінде берген өтініштеріңіз бар, ол өтінішті ұмытқан жоқпыз. Қазір пандемияға байланысты шамалы өзгерістер болып жатыр, бірақ жалпы берген уәдемізді орындайтын боламыз осы жылы бұйыртса. Ядролық жарылыстан зардап шеккен өңір әлі күнге пайдалануға жарамсыз. Осы оқиғаға Түркістан өңірінен 67 адам қатысқан екен. Бүгінгі таңда олардың 21-і тірі, осы күнге аман есен жетті. Оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан ауданынан 1986 жылы 26 апрельде Украина жеріндегі атом электростанциясы жарылып Чернобыль қаласында. Соған Түркістан ауданы бойынша, Түркістан қаласы бойынша 67 азамат қатысқан. Әртүрлі мекеменің атынан, воинский частың атынан, сосын бір адамымыз, бір ардагеріміз мынау студенттік отрядпенен кеткен. Студенттік отрядтың несіменен, сұранысыменен. Қазіргі таңда ол азаматтардың біразы арамызда жоқ. Сол 67 азаматтан қазір 27, өткен жылы 24 азамат бар еді. Қазіргі таңда өткен жылы 2 қайтыс болды. Сосын ауылдық әкім, аудандық нелер бар, ауылдық әкімдердің барлығы Кентау қаласына көшуіне байланысты. Қазір бізде 21 адам қалды осы қала бойынша. Қазіргі таңда Чернобыль ардагерлерінің мәртебесі Ұлы Отан соғысы ардагерлерінен теңестіріліп, тиісті жеңілдіктер жасалады. Қала әкімі Рашид Аюпов Чернобыль ардагерлері Сейілхан Оңғарбаев, Исабай Мұсаев, Ырысбек Аяшев, Сүлеймен Жұмановтардың өңіріне Чернобыль одағының төсбелгісін тағып марапаттады. Мұндай апаттың адамзат өмірінде енді болмауын тіледі. Ескендір Ертайыр, Аманкелді, Тұран, Түркістан.